Армысыздар, құрметті көрермен, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға Ақтөбе облыстық тарихи мәдени мұраларды қорғау жөніндегі мемлекеттік инспекциясының бас маманы Фархат Досмұратов келіп отыр. Фархат, студиямызға қош келдіңіз. Біз бүгін мынау біздің облысымыздағы жаңағы жалпы республикалық көлемде қорғалуға жататын ескерткіштер жөнінде, жер асты ескерткіштері, мынау қаламыздағы ескерткіштер, осылардың қорғалу жөнінде жалпы әңгіме айтайық. Оған негіз болып отырған енді қоғамдық пікір туғызды. Мынау біздерде қаланың ішінің өзінде бірқатар ескерткіштер өзінің орнында тұрған жоқ деп біздің мынау үлкен ауыл ақсақалдары осындай әңгіме айтты, әңгіме қозғады. Осыны қазір облыс әкімдігінде де дейін жетті. Сондықтан осындай қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр, осы ескерткіштерді орын-орынмен алмастыру. Осындай жұмыстар жүргізіп жатыр. Жалпы қазір өздеріңіздің мынау инспекция атқарып жатқан жұмыстармен бізді таныстыра кетсеңіз, сөз кезегі өзіңізде. Жалпы Ақтөбе облысы еліміздің бір батыс аймағындағы бір үлкен геосаяси, экономикалық, мына стратегиялық маңызы зор бір орталық қой. Өзінің жер асты да бай, жалпы нені жер астыда бай бір кәсіпкерлерді де қызықтырып қоймай, жалпы өзінің сахара тарихымен де өте ерекше аймақ. Сондықтан да бұның біздің облыстағы ескерткіштердің енді сақталу қорғалу деңгейіне тоқталатын болсам, жалпы бұл негізі нашарлау қорғалған, шынын айту керек. Жалпы ескерткіш бір мемлекеттік мәдени саясаттың бір басым бағыттары болса да құқықтық тұрғыдан өте нашар қорғалған. Өте заң шығады, әрине заң шығарғанның оның орындалу жағы былай айтқанда ондай бір неге түбегейлі маңыз беріліп жатқан жоқ. Иә, сондықтан да қазіргі таңда нақты айтатын болсақ, жүзеге асырылу керек қандай шаруа, нақты мәселе айтатын болсақ, ол облыстағы ескерткіштердің нақты тізімін анықтау қажет біріншіден. Екіншіден мемлекеттік тізімге енгізілген ескерткіштердің орналасқан орындарын содан белгілеу керек, бір картасын жасақтау керек шығар. Орналасқан орындарын, олардың құжаттарын ретке келтіріп, бұл бірінші мәселе. Содан кейін екінші мәселе, қазіргі әртүрлі құрылыстарға байланысты облыста бірнеше қаншама ескерткіштер жойылу үстінде. Осы мәселелер ретке келтірілсе деймін, осы мәселелер нақты тізімі анықталса, себебі осы күнге дейін Ақтөбе облысында, қазір ешкім айта алмайды, Ақтөбе облысында осынша ескерткіш бар деп. Осы ескерткіш нақты тізімі анықталса, мемлекеттік тізімге енгізілген ескерткіштердің орналасқан орындары анықталып, бәрі ретке келтіріп, аудандар бойынша жинақтар шығарылса, жүздеген тіпті одан да көп ескерткішті сақтап қалуға болар еді деп айтуға болады. Мысалы енді бізде қазір әркім өзіне тиесілі 10 сотық жерлерін кезекке тұрып алып жатыр, иә. Одан қалды кәсіпкерлерге жерлер. Қазір енді кәсіпкерлерді мықтап қорғап жатырмыз ғой. Мысалы кәсіпкер бір кәсібін ашам десе, облыс әкімдігінің, қала әкімдігінің жаңа өзінің міндетіне алған оларға жер беру. Осындай уақытта мынау ескерілмей қалып жатады. Ол жердің астында не бар? Енді мынау геологтардың өздері әрине анықтап алып жатады, оның астында жаңа бір қандай да бір кен орындары бар ма деп. Ал мына тарихи жағынан келгенде оның астында біздің бір тарихымыз жатқан болар бәлкім, иә. Қазір біз енді Қазақстан жері аяқ бассақ әйтеуір бір тарихи жер ғой, сол ескерілмей қалып жатыр. Осындай өзіңіз де айтып өттіңіз мына эфирдің алдында, кәсіпкерлер осындай жерді алады, зауытын салады, содан кейін барып белгілі болып жатады астында бір сондай бір тарихи ескерткіш жатқан. Одан кейін ол жерді алу өте қиынға соғады, иә. Ол бір жағынан жеке кәсіпкердің жеке меншігі болғандықтан оған мемлекет одан кейін тиісе де алмайды. Осындай мәселелер қазір туындап жатыр дедіңіз. Және қала ішіндегі ескерткіштердің қорғалу деңгейі қазір қаншалықты деңгейде? Қала ішіндегі Ақтөбе қаласында ескерткіштердің, Ақтөбеде 35 археологиялық ескерткіш болатын болса, біз 2014-те осы Ақтөбе қаласында солтүстік бетінде ескерткіште арнайы барлау, зерттеу, сараптау жұмыстарын жүргіздік. Нәтижесінде 35 ескерткіштің 13-і табылмады. Не себепті? Өйткені жаңағы егістіктің астында қалған, жолдың астында қалған қала үлкейіп жатыр ғой. Мына датшылардың, саяжайлардың, солардың астында үйлері салынып кеткен, сондай жерлерде де қалып қойған. Мысалы айтады, Ақтөбе пригородный ауылынан 3 км батыста дейді, барамыз 3 км пригородный ауылынан батысқа барған кезде ол жерде үлкен егіс жүріп жатыр. Ол ескерткіш 70-80 жылдары табылды. Одан кейін ол ескерткіш құжаты бар, сол жерде құжаты бар, арнайы
табылды, барып қараған кезде ол 70-80 жылдарынан бастап ол жерде қазір екіс болып жатыр, қазір теп-тегіс, оның өзгеріс табу мүмкін емес. Мәселе, бұл енді тәуелсіздік алған уақытқа дейінгі бір аралықта осы осындай біздің ескерткіштерімізге бақылау жоғалып кетті ме, осындай бір мәселелерден туындаған ғой. Жалпы мына не істейді ғой, мына облыстық жер қатынастары басқармасында арнайы не бар, комиссия бар, жерді жерге жа береді кәсіпкерлерге, жа өзіңіз айттыңыз ғой, сол жер беріледі, сол жерлерде сол жер берген кезде сол жер қатынастары басқармасынан жерді алады да олар бізге келмейді, сол жерде бізге келіп, сол жер қатынастары басқармасы бізге жіберсе, бізге жіберсе, біз барып солардың жерін қарап береміз, осы жерде қорған бар немесе қорған жоқ деп. Бұл осы комиссияға бізді 2010-дан бері қостық, қайта қазіргі жақсы көбісін қарап, жерін қарап береміз, осы жерде қорған болса, қорғау міндетті емес деген арнайы өзінің қағазы бар, соны береміз, қорғау міндетті емес. Кәсіпкерлер де өз жаңа жұмысын жүргізе береді, десе жоқ, мына жер бізге қатты керек, бұл жерде жол өту керек, или солай не жоспар солай дейтін болса, өзі олар арнайы қаржысын бөледі, сол қаржымен сол жерді қорғанды қазамыз. Мысалы ондайлар болды. Мына мұғалжарда солай қазып, ана жерде қорғандарды қазып жарымен қарай қазір ол жерді пайдаланып жатыр. Затын ол жерден жаңа қорғанның астынан қаншама тарихи көне жәдігерлер шықты, ол қазір музейде тұр барлығы. Түсінікті. Енді жаңағы сұрағымызға оралсақ, қала ішінде өзінің орнында тұр, орын алмастыруы керек ескерткіштер. Қанша ескерткіш? Жалпы орын алмастыру керек болғанда ескерткіш негізі орын алмастырмайды. Бұл заңда қарастырылмаған. Жалпы бұл ұсыныс, негізі бұл ұсыныс қала әкімінен облыс әкіміне түсті. Мына Ақтөбедегі Лениннің ескерткішін, Фрунзенің ескерткішін, Зенченконың ескерткішін, сосын Тақаев Ақтанов пен Қуандық Шаңғытбаевтың біртұтас ескерткіштерін орнын ауыстыру деген. Бұл ескерткіштерді Ленин, Зенченко, Фрунзен ескерткіштерін Ақтөбе қаласындағы Тұңғыш саябақ президент атындағы соған қарама қарсы тарих сквер деген бір үлкен сквер ашылады дейді, сол жерге ауыстырғылары келіп отыр ескерткішті. Жаңа Ақтановтың ескерткішін Зинченконың орнына мына театрдың өзінің атындағы театр, облыстық драма театрының сол жерін үлкен бір парк қыла ма екен, сондай үлкен бір жақсы нелер жасағысы келіп отыр. Жалпы негізі Қазақстан Республикасының 1992 жылғы 2 шілдедегі заңы бар, тарих және мәдени ескерткіштерден қорғау және оны пайдалану деген. Сол заңның 38-ші бабында ескерткішті орнынан ауыстыруға және оны өзгертуге тыйым салынатындығы көрсетілген. Бап енді өзі айтып тұр, ескерткіш орнынан ауыстырылмайды, өзгертілмейді деп. Бірақ сонда да ескерткіш 70%-тен астам бұзылған жағдайда, немесе тарихи мәдени мәнін жоғалтқан жағдайда, не болмаса оның сақталу жағдайын жақсартатын болған жағдайда ғана орнынан өзгертіледі. Бұл ескерткішті орнын ауыстыруға қала әкімі түгіл облыс әкімінің құзыретіне кірмейді. Бұған тек қана арнайы сараптама қорытындысы дайындалады, арнайы өзінің комиссия, осы комиссияда қаралады. Сол комиссиядан қаралғаннан кейін облыс әкімінің арнайы ұсынысымен уәкілетті орган мемлекеттік мәдениет министрлігіне, сол жақта арнайы комиссияға жіберіледі. Сол комиссияның арнайы келісімін алғаннан кейін барып ол ескерткіштерді орын ауыстыруға жол беріледі. Және мынау қазір жаңадан облысымызда ескерткіштер пайда болады дедіңіз. Бұл қандай ескерткіштер? Ақтөбе қаласында биыл Есет Батыр Көкұлының 350 жылдығына орай Есет Батырға, сосын мына Едіге Батырға 660 жылдығына орай, сол Едіге Батырға, Жалаңтөс Баһадүрге, Бөкенбай Батырға ескерткіштер орнатылады. Оның ішінде Есет Батыр мен Бөкенбай Батыр жергілікті бюджеттің қаржысына, сосын жаңағы Едіге Батыр, Жалаңтөс, Нағашыбай Шайкеновтерге ол қордың қаражатына тұрғызады. Бұл енді болашақтың еншісінде, бірақ қазіргі таңда олар комиссияда қаралып, жерлері орнатылатын орындары қарастырылып жатыр, бірақ міндетті түрде Бөкенбай мен Есет Батырға орнатылу жоспарланады. Қай жерлер таңдалып отыр осы Бөкенбай мен Есет Батырлар? Бөкенбай Батырға мынау аэропорт бар ғой, әуежайға қарама қарсы жақта орнатылады Бөкенбай Батырға. Ал ана неге Есет Батырға әзірге былай қарастырып қойған жеріміз, ол мына Заречный үш массиві дейді, соған қарама-қарсы Ақтөбе деген үлкен стела тұр, соған қарама-қарсы жақта тұрғызады. Ол әзір бірақ нақты белгісіз, бірақ сол жер таңдалып отыр.
Жалаң төс бақадырге мына Заречныйда бұрынғы постгай дей ма, қалай дұлады. Сол жерге орнатылады. Нағашыбай Шайкеновке неде орнатылады, жаңағы 11-ші микроэнді сол жақта орнатылады. Жалпы енді мен үнемі айтып жүремін, ескерткіш орнату деген қазір бір неге айналды, сәнге айналды. Көбісі ескерткішті орнатады. Қалталы азаматтар өздерінің ескерткішті алады да, тек орната береді, оның болғаннан кейін барып несін құжатын дайындайды. Ол ескерткіш орнатылып, кесене орнатылмас бұрын, мүсін сомдалмас бұрын, ол мемлекет облыстық комиссия деген бар. Сол комиссияда қаралу керек бірінші. Одан кейін манағы мәдениет министрлігінде арнайы ескерткішті орнату деген комиссия бар. Сол комиссиядан кейін барып орнатылғаннан кейін орнатылса, содан кейін барып заңды болады. Бізде қазір ескерткіш орнатылады, содан кейін барып құжат дайындалады. Сол мына жаңағы орын ауыстыру деген содан кейін осындай мәселелер шығады, иә? Орында тұрған жоқ деген. Жалпы енді мен өзім маман ретінде айтайын, ескерткіш болғаннан кейін ол сол жерде тұру керек. Ол әбден өзінің тарихи мәдени мәнін жоғалтқанша ескерткіш не үшін ол просто жай ғана бір емес, контейнер емес, кранмен көтеріп анай қоятын техника, вагон емес, техниканы көшіріп апарып қоятын ескерткіш болғаннан кейін сол жерде тұру керек негізі ол. Әрине. Фархат, бүгінгі әңгімемізге алғысымыз шексіз әрине. Бұл мәселе, жалпы мынау ескерткіштердің мәселесі, ол үлкен мәселе. Оған бірталай уақыт қажет, талқылау үшін, талдау үшін мәселелерді жаңа бөлісіп айтып жатырсыңыз. Әрине, оның барлығы дұрыс. Бізде әлі де осы біздің тарихи мәдениетімізге назар аударушылық өте кенже деңгейде. Оған бәлкім мемлекеттік деңгейден бір шаралар қолдану қажет шығар, иә? Және жаңа айтып өткендей, ескерткіштердің тізімі алдымен жасақталу керек, картасы жасақталу керек. Осындай жұмыстар әлі жүргізілмей жатыр дедіңіз. Алдағы уақытта сізді тағы да эфирімізге, студиямызға қонақ ретінде күтеміз. Өзге бір өзгерістер болып жатса, бізбен бөлісуге болады. Әрине, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Келіп тұрыңыз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген облыстық тарихи мәдени мұраларды қорғау жөніндегі мемлекеттік инспекциясының бас маманы Фархат Досмұратов. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.